Сондай-ақ жаңағы білімді талап ету парыз деген хадистің осы хадистің жалғасы да бар. Ибн Маджаның сүннасында келген. Осы сөйлемге енді мухаддис ғалымдар тоқтаған жалпы. Бұл сөйлем дұрыс жеткен деп. Бұдан кейінгі сөйлем барды. Оны мухаддис ғалымдары әлсізге шығарған. Бірақ ол әлсіз болса да, мазмұны оның өте маңызды біз үшін. Қандай деген кезде, мысалы, "Вадиғул ғилми инда ғайри ахлихи камуқаллид аль-ханазира" الجوهر والذهب واللؤلؤ деп келген мәтінде білімді талап ету парыз. Ақиқат, ақиқатты танытатын білім. Ал енді ақиқатты сөйлеп тұрған білімді лайықты емес адамға қарай ұсыну доңыздардың мойнына алтыннан, гауһардан, інжуден алқа таққанмен бірдей. Бұдан біз не аламыз? Біз халыққа иман мәселесін сөйлейміз де. Мысалы, шариғи мәселелер бар ғой. Жаңа намазымыз бар. Жаңағы мысалы зекетіміз бар, мирас бар, хиджаб бар дегенде жаңағы кимешек жаулық әйел затына байланысты. Бұл нәрселерде қоғаммен, қоғамда әлі ақиқатқа, Аллаға, ақиретке иман келтірмеген адамдарға бұл нәрселерді сөйлеуге болмайды. Бұл біздің тараптан қателік болады. Өйткені ол түсіне алмайтын нәрсені мойнына ілгенмен бірдей де, сосын оның бұл нәрсені түсіне алмағандықтан неше түрлі жамандықтары шығып кетуі мүмкін. Сондықтан оларға Аллаға, ақирет күні иман келтірген адамдарға ғана арналған тақырып бұл. Бұны өзінің орнынан бұрын сөйлеп қоятын болсаңыз, түсінбейтін адамның күлі жамандығы соған қарай шығуы мүмкін. Не сондықтан біз түсіну керекпіз. Ол адамдарды біз түсіне алмағандықтар үшін қазір кінә тағуымызға болмайды бізге. Өйткені ең бірінші ол Аллаға және ақырет күніне деген иманның иесі болу керек. Сондықтан жаңағындай адамдармен пайғамбарымыз саламның Құранның методологиясы жұмыс жасаудағы оларда ақыл деңгейлеріне сай сөйлесу. Ақиқаттан қаншалықты түсіне алады, соншалықты деңгейде сөйлесе алады. Қаншалықтыға ол жарамайды қазір. Өйткені бағана айттық қой біз, Құран көкіректегі өзіне дейінгі жаңағы қалыптасып қалған танымдар, нанымдар бар. Ол нәрсемен де оның нәпсісі бірден қоштасамайды. Ол оның барлығын сонда босқа жинағанмын ба деп айтуы мүмкін. Біз ол нәрсесіне де қазір тік бітпеу керекпіз. Алайда Аллаға және ақырет күніне иман келтіретін болса, Алласын сүйетін болса, онда ол шариғатты бізден артық ұстауына жол ашылады. Сол күнге дейін жаңағы мұсылман жеткізіп жатқан кезде осы нәрсені түсіне алатын түсінік болу керек бізде. Ұстамдылық болу керек. Яғни қызықты екенде бар нәрсені білмейтін адамдардың арасында сөйлей беруге болмайды. Әйтпесе олар түсіне алмағандықтан қарсы сөйлеп қоюы мүмкін.